Мына семинарға жиналып жатқан қонақтар, қош келіп жатсыздар. Ал енді мен өзімді айтатын болсам, менің атым Талғат, жасым 61-де. 2000 жылдан бері ауырдым, жаңағы гипертониямен ауырдым. 12-жылы, сосын мына 18-жылы обширный не алдым, инфаркт алдым. Содан ішпеген күнім жоқ, ешқандай ештеңе көмектескен жоқ. Жүре алмаймын бағанағыдай. 10 метр жүремін, мына жігіттер біледі, 10 метр жүремін, тұрамын, 10 метр жүремін, тұрамын. Содан осы апрель айында бір байқаусызда бір неден, Фейсбуктан көріп қалып, содан бір Самал ханымға шықтым. Самал ханымнан осы бағанағы айтып тұрған чудо шай, сердечный, дыхательный, сосын мужской тоник алдым. Соны іше бастадым. Бірақ енді сенімсіздік болады ғой. Соны іше бастадым. 15 күннен кейін давление өзінен өзі кетіп қалды, одышка кетіп қалды. Қазір көрдіңіз ғой, мен мына жерге шыға алмайтын едім, екі демалып келетін едім. Қазір одышкам да жоқ, давлением де жоқ. Бүгінгі күнде давлением бір кезде 160 80-нен түсіп,